Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі 13-ші дәрісіміздің тақырыбы алгоритмнің тиімділігі және күрделілігі деп аталады. Дәрісте біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол алгоритмнің тиімділігі, екінші алгоритмнің асимптоталық күрделілігі. Алгоритм тақырыбымен біз оған дейін де дәрісте қарастырғанбыз, иә, алгоритмнің ұғымының қайдан шыққан, алгоритм түрлеріне және практикалық зертханалық сабақтарда уже бірнеше есептер шығарып, дағдылары қалыптасты. Жалпы алгоритмдер, математикалық логика, алгоритмдер теориясына жалғасатын ғылыми пәндер математика мен информатика арасындағы шектеулерді жүйелі зерделу объектісі болып табылады. Ақпаратты өлшеуде мұндай жағдай мен жоғарыда қарастырылған тәсілдің арасында ұқсастықты жүргізуге болады және кибернетикалық тәсіл кезіндегі жіңішке математикалық құрулар компьютер мен практикалық жұмыс кезінде барынша қарапайым көлемді тәсілді қолдану кезінде аса қажет емес. Алгоритм сөзінің өзі 19-шы ғасырдың ұлы математигі Әл-Хорезмидің атының латын тілінде алгоритми жазылуынан шыққан. Ол арифметикалық амалдарды орындау ережесінде қалыптастырған болатын. Бастапқыда алгоритм ретінде көп мәнді санды 4 арифметикалық амалды орындау ережесі арқылы түсіндірді. Біз алгоритмнің түрлеріне де тоқталдық, я алгоритмнің берілу тәсілі сипатталуына да тоқталып, өздеріңіздің меңгеріп жатырған Python, C++ тілдерінде алғашқы бағдарламаларыңызды да сіздер құрдыңыздар. Мысал ретінде Әл-Хорезми көп разрядты 2 бүтін санды қосу үшін мынадай ережені орындау керектігін айтқан болатын. Бірінші, 2 көп разрядты бүтін сандардың мәнін анықтау. Екінші, осы 2 санның бірінің астына бірін разрядын сәйкестендіріп жазуымыз керек. Егер осы сандардың біреуінің үлкен разряды жетіспесе, оны нөлдермен толтыру. Ең кіші разрядқа қосу амалын орындау, келесі разрядты қарастыруға көшу. Барлық разрядтар біткенше оңынан жылжи қарастыра отырып, есте сақталған бірлікті ескеріп, және пайда болған жаңа үлкен разрядқа өтетін бірлікті қайтадан еске сақтай отырып, әрбір разрядқа қосу амалын орындау. Нәтиже ретінде барлық разрядтарда қосу амалы орындалғаннан кейін шыққан санды аламыз. Және есте сақталған бірлік болса, онда оны нәтиженің ең үлкен разрядының мәні ретінде есептейміз. Грек ғалымы Евклид құрастырған 2 натурал санның ең үлкен ортақ бөлігішін табатын төмендегі ережені Евклид алгоритмі деп атайды. 2 натурал санды алып, олардың мәндерін анықтау. Егер 2 санның өзара тең болса, онда нәтиже ретінде осы сандардың кез келген алу керек немесе осы сандардан үлкенін анықтау қажет. Үлкен санды үлкен сан мен кіші санның айырмасын алмастыру керек. Және 4-шіде ол 2-ші қадамнан бастап біз қайталауымыз қажет болатынды. Алгоритмнің ұғымын нақтылаудың бірнеше тәсілдері бізге белгілі. Ол бірінші ақырлы және ақырсыз автоматтар теориясы. Біз бұл дәрісте өтіп кеттік, я Тьюринг пен пост машинасы болатын. Есептелетін рекурсивті функциялар теориясы, оны да қарастырдық. Черчтің лямбда есептеуі. Алгоритмге анализ жасай отырып, қойылған есепті берілген алгоритммен шешу қанша уақыт алатын есептеуге болады. Әрбір қарастырылатын алгоритм үшін ұзындығы n болатын кіріс деректердің массивінде берілген есеп қаншалықты жылдам шешілетінін бағалай аламыз. Мысалы, n шамадан тұратын тізімді өсу реті бойынша сұрыптау алгоритмі неше салыстыруды қажет ететіндігін бағалай аламыз. Немесе өлшемі n да n 2 матрицаны көбейту үшін неше арифметикалық амал қажет екендігін есептеуге болады. Мысалы, 4 шаманың үлкен табудың 2 алгоритмін қарастырамыз. Бұл алгоритмдердің әрбіреуінде бізде 3 салыстыру жасалады. Бірінші алгоритмді оқу жеңіл және түсінікті, бірақ компьютерде орындалуда олардың күрделілік деңгейі күрделі. Уақыты жағынан алғанда бұл 2 алгоритм бірдей, бірақ 2-ші алгоритм көбірек жазуды қажет етеді. Егер сандар немесе символдар салыстырылса, мұның маңызды ерекше болмайды. Ал басқа типті деректермен жұмыс істегенде оның маңызы өте зор болуы мүмкін. Қазіргі кездегі бағдарламалы тілінің көпшілігінде үлкен және күрделі объектілерді немесе жазбаларды салыстыру мен операторларды анықтауға болады. Бұл жағдайда уақытша айнымалыларды қолдану көп орынды қажет етеді.
алгоритмдің тиімділігіне анализ жасағанда, біз алдымен уақыт қызықтырады, ал жады маңызды болған жағдайда қажет кезінде қарастырамыз. Өздеріңіз есеп шығару барысында, кешегіде байқадыңыздар, тура сұрыптау, өсу ретімен сұрыптау, кіші элементін кему ретімен сұрыптау, элементті енгізі арқылы тікелей сұрыптау деген әр түрін көп шықты, шел сұрыптау, шекерлік сұрыптау дегендерді өттік. Бұлай қарағанда көзбен қараған кезде бәрі бір тәсіл сияқты, бірақ орындау бағдарлама тілінде жазған кезде кейбіреулері үлкен қиындықты туындатты сіздерге, есептеу барысында өздеріңізде байқадыңыздар. Ал кейбір алгоритмдерді, алгоритмдік тілде де, бағдарламасын құрғанда да тез меңгеріп алған кездеріміз бол. Осы дәріске сәйкес сіздерге бекіту сұрақтары беріліп отыр. Осы сұрақтарға жауап береміз. Тыңдағандарыңызға, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.